Ассалаумағалейкум. Менің есімім Нұрлан, мен программистпін. Дәл қазір бірнеше проект жасап жатырмын. Солардың бірі геодезистерге арналады. Сіздер де, мысалға, геодезистер көшеде андай объектілерде координаталарды атып атып, сосын офисқа келген кезде, мысалға, автокадта ма, неге ауыстырасыздар ғой, реальный чертежға, объектілерге айналдырасыздар ғой. Вот соны жылдамдатуға арналған плагиндер жазбақшымын. Дәл осы қазір автокадқа арнап, может, басқа да вендордың продуктыларын қолданатын шығарсыздар, олар туралы кейін көрерміз. Бірақ ең бірінші былай автокадтан бастамақшымын. DXF файл қылып, осындай аппараттардан сіздер шығарып аласыздар ғой DXF-ті. Сосын DXF-тің ішінде онда X, Y, Z точкалар және олардың ключтары ғана тұрады ғой. Вот содан нелер жасап шығу, тезірек реальный объектілер жасап шығу. Мысалға, нелерден көріп жатырмын, ресейлік программистердің сайттарында көріп жатырмын, откостарын жасаған, жақсы жақсы бағаға сатып жатыр. И мен де дәл соны жасағым келеді, бірақ олардан гөрі жақсырақ қылып және арзанырақ қылып. Соған байланысты Ютубта канал ашып отырмын. Ютубта канал, сосын Ватсапта чат, Телеграмда деген сияқты бірнеше ақпарат жинауға каналдар ашып қоямын, поток. Егер де геодезистердің нелері, қатысуы, былай пікір алмасуы, ой бөлісуі, иә, сондай көп болған сайын осы проект көбірек алға жылжиды, иншалла. Енді көреміз, қай проектке интерес көп болса, өзектілігі жоғары болса, адамдар «иә, иә, керек» деп жатса, демек, соны көбірек істеуге тырысамын, құдай қаласа. Сол каналға жазылыңыздар, чаттарға тіркеліңіздер, Телеграмға да, Ватсапқа да сұрастырыңыздар. Бисмилля деп, сіздер тегін көріп отырасыздар, тестовый режимде қолданып, мына жерің нашар, мына жерің жақсы, мынаны бүйт, мынаны бүйт деп айтып отырасыздар. Сол айтқандарыңызға қарап, мен программаны құрып беріп отырамын. Сол, бастайық. Және де басқа да таныстарыңызға таратыңыздар осы ақпаратты. Көбірек болған сайын, оның маған да жұмыс істеуіме былай жақсы әсерін тигізеді, иншалла. Кеттік, бисмилля.